Сәлем баршаңызға, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен тойымда әрі жұмсақ, осылай томпақ болып шығатын кереметтей пончиктардың рецептісімен бөлісетін боламын. Арнамнан алыстамаңыздар. Мені тамашалап, видеоның соңына дейін көріп отырғандарыңызға алдын ала рахмет. Енді жұмысымызды бастаймыз. Үлкендеу ыдысымызға жып-жылы сүтті құямыз. Сүтіміз жылы болу керек. Оның үстіне суды құйып, суымызды тексереміз. Енді оның үстіне 3 үлкен қасықта құмшекер саламыз. Құмшекерден кейін ашытқыны салып, жақсылап араластырып, 15 минутқа көпіршіп тұру үшін бетін жауып қоя тұрамыз. 15 минут тұрды, көпіріп, күшті көтерілген. Енді оның үстінен жұмыртқаны салып, азғантай тұз салып, үстіне алдын ала ертіп алған сары майды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Енді ұнымызды илеп, жақсылап қамырды араластырып, қамыр илеп алатын боламыз. Қамырымыз осындай жұмсақ болып шығу керек. Сонда пончиктеріміз күшті болып пісіп, аралары да пісіп шығады. Енді бетін пакетпен жауып, ыстық жерге алып қоямыз. Жарты сағат ыстық жерде тұрғаннан кейін осылай күшті көтеріледі қамырымыз. Енді дастарханымызды жақсылап майлап, қамырымызды түсіріп жаямыз. Осындай дайын қамырымызды оқтаудың көмегімен біркелкі етіп, жақсылап жаямыз. Шилей жұқа қылып жібермейміз. Орташа қалыңдықта осылай етіп жайып аламыз. Мен арнайы формам жоқ еді. Стаканның көмегімен домалақ етіп пончиктерді бөліп алдым. Сіздерде формаңыз жоқ болса, солай жасасаңыздар болады. Осылайша пончиктерімізді домалақ етіп жақсылап дайындап аламыз. Ол кезде табада майымызды қыздырып қоямыз. Міне қызып тұрған майға салып, пончиктерді арғы шеттерін аударып, бергі шеттерін аударып, қып-қызыл етіп пісіріп аламыз. Пончиктеріміз осылай қып-қызыл болып пісіп шығады. Міне пончиктеріміз де дайын болды. Пышақтың көмегімен тесікше жасап, арнайы кондитер пакетке ертіп алған шоколадты құйып дайындап аламыз. Осындай насатканың көмегімен
пончиктардың ішін шоколадпен толтырып шығамыз. Достар, менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетуіңізді сұраймын. Өйткені бұл мен үшін өте маңызды. Міне, пончиктеріміз де дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Отбасыңызға да, балдарыңызға да ұнауы сөзсіз. Жасап көріңіздер. Сіздерге де ас болсын. Видеомды соңына дейін көргендеріңіз үшін үлкен рахмет. Сау болыңыздар.